Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен барлық жерде хит болып жатырған осы кереметтей пирогты мен де пісіріп көрдім. Өте жұмсақ, әрі дәмді болып шығады. Жасалу жолын білгілеріңіз келсе, видеомды толығырақ көріңіздер. Бұл пирогты жасау үшін ең алдымен ұнымыздың үстіне сары майымызды осылай салып, жақсылап ыдырататын боламыз. Одан кейін үстіне қант және разрыхитель салып, бір жұмыртқамен осы салмамыздың барлығын араластыра отырып, жақсылап қамыр илеп шығатын боламыз. Міне бізде осындай қамыр пайда болды. Енді осы қамырымызды формамызға осылай жазып орналастырып шығамыз. Қамырымызды бір келке етіп жазып алғаннан кейін бізге қажетті ол қызыл өрік. Қызыл өрік менде ірі болғандықтан осылай ұсақтап турап шықтым. Бізге одан кейін қажетті мейіз және грек жаңғағы. Яғни бұл кептірілген жемістердің адам ағзасы үшін пайдасы өте зор екенін барлығымыз да білеміз. Міне осы трижелания деп аталатын сгущенканы құйып 180 градус отта осылай кереметтей қылып хит пирогымызды пісіріп аламыз. Міне менің пирогым дайын, өте жұмсақ, әрі дәмді болып шықты. Шаймен ішуге керемет. Сіздерге де жасап көруге кеңес беремін. Егерде менің рецептіммен жасаған болсаңыз, комментарий қалдыруды ұмытпаңыз. Каналыма тіркелмеген болсаңыз, каналыма тіркеліп, қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыз. Видеоны толық көргеніңіз үшін рахмет.